Алейкум, достар, сіздермен бірге Ассалаумағалейкум, байке. Амандаспай жатыр. Мен амандасып үлгеремін, айтып қойды. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Ойча. Бүгін біз кача ойынын ары қарай жалғастыратын боламыз. Мына қараңыздар, графикасы өте жақсы. Жанос, енді маған құтырмайтын шығарсың, ә? Братишка. Не надо, дядя. Не надо, дядя. Достар, мен алдындағыдай 16 044 күш жинаған болатынмын. И мен өзіме задание қойған болатынмын. Қандай задание десеңдер, ешқашан қайталдан бастамай, до конца бару. Яғни соңына дейін. Ал Жандос, сенікі қандай? Е, похуй екен маған. Похуй ма? Бәрібір екен маған. Похуй ма? Иә. Онда так, бізде 11 миллион бар уже. Так, мынаны аламыз, мынаны да аламыз. Ойбай, ойбай, жай, ей, жай, ей. Жай емес, ей. Шамал денеңе қарап қойсай сен. Мінекей, Жандостың күші 6600. Лох. Бізде 20. Әйтеуір дракон тартқан. Ой, мен екі дракон тартам ғой. Еще тез. Мынаны қарасай, мен шетінен. Көрдің ба? Өтіп кеттім мен уже, көрдің ба? Е, мына шетке келсе, неге басылмайды? Шығу керек қой. Шықпай тұр ма? А, мен шықты, шықты. Ема, 50 күштен, 50 күштен алып жатырмын. Смал Халк болдым, Смал Халк. Че там, е, қаяқтасың, е? Не қыласың, е? Көріп тұрып қой. Жүрсің, о, мынауың деген. Істеп жатыр. Болады екен ғой. Достар, енді мынаны тасу деген енді жестко қиын. Бұны тасу үшін, по идее, саған бір 5000 күш керек па деген. Үшін сондай күштер керек. Мен осы төртеуін ғана апара алады екенмін. Оның төртеуі 4-ақ миллион күш береді. Өте аз. Мынаумен істесек, бізде 195 000. Не болып кетті ғой мына? Мына робот тартам деп бар ғой. Не болып кетті? Тартам деп қиналып кеттім ғой даже. Ема, кішкене жүре алмай қалып жатырмын. Ебать. Шыдамай қалдың ба? Шыдай алмай жатсың ба? М. Қалай шыдай алмай жатсың? Біз қарасай, шыдап жоқ қой. Ой, Братишка. Так, достар, бізге енді бар ғой бір 300 миллиондай немесе бір 150 миллиондай энергия жинаймыз ау. Или 30 миллиондай жинаймыз. Жандос, қазір мен сені алып кетем. Уайымдама. Жандос, сен 15 миллиондай жинайсың ау энергиядан. Да ма? Да, да. И жүр, ана жақтың питомецтерін ашып қайтамыз. Энергияң қанша? 3,62. 3,62 миллион ба? Иә. Миллион болса, әлі саған көптеу жинау керек, көптеу. Дискотеканікін аласың ба или одан мықтырағын аласың ба? Е, маған негізі бәрібір, қайсысын алсам да. Онда 5 миллион жина. Сосын өзім апарам, мен қазір 10 миллионнан алып жіберейін. И сосын смело ғой, смело. Бұл жердің бір түсініспеншілігі неге? Достар, Менің осы бұрында аккаунтым бар еді. Қандай аккаунт? Ол кезде осы, ол кезде планетаны таситын едім. Планета? Я күш, е, перерождение жасадың ба сен содан? Білмеймін. Жоқ, жасамаған едім. Иә, сол мен соңына дейін барып істеп көрем. И питомецтерін не істеп көрем. Неше миллион энергия? Мынаның қасына келгенде ес шықпай жатыр. Мына аяғына келсе. Ана міне артынан былайынан. Артынан келіп сөйтсең. Неше миллион энергияң айтсай? 4 019 000. Қара, 470 000. Ей, қой. Қара жейін. Қарай алмайды екен. Давай, ал. Ал. Жатыр. Тоқта, тоқта. Кішкене жақындашы. Деп білемін. Кішкене артқа тарт. Апартсақ. Ию. Так, достар, енді біз өзімізге Махал. билеп жатсың ба? Кеттік пе? Қайда? Неше энергия? 5 лям. 5 лям, 5 миллион. Базар унета. Аш бір, аш. Ашсай? Ой, тоқташы, қимылдатпашы. Мә. Түсіп кетейінші оданша. Ей? Ка мен ана жаққа барып қайтам. 3% түсті. Үш 3%. Е, қандай ол? Көк тұр ма? Стол. Стол. Көк тұр ма? Ақ тұр ма? Көк. Еба. Мынакі достар кәдімгідей жеңіл ғой, бізге ақтан басқа дым түспейді. Кеттім мен, Жандос. Ана жақтың қарап қайтам. Телепортпен барайын деп жатсың ба? Біз өз күшімізбен тартып жатырық. Опа. Міне ғой планета деген сенің. Кет. Қаяққа? Джунглиде маймыл боламыз. Джунглиде маймыл боламыз. Сен джунгли қаяқта екенін білесің бе өзі? Мына былайынан да Білем. тартайық, достар. Нешінші мирда ол? 0. А, анау ма? Ой. Мен не істейін деп жатырмын ғой? Зат істейін деп жатырмын ғой. Так, достар, енді біз арғы бетіне барайын деп жатырмық. Кеттік ал. Мынаны осы да итереміз. У, достар, тез итеріліп жатыр, өте жақсы, тез итеріліп жатыр. Тез. Бірақ оның өзі жай болып көрінеді ше бәрімізге. Мына қараңдар, достар, мен мына мирға кірейін деп жатырмын. Жандос, прикинь. Новый мирға келдім мен. Деп, а? У! Ей, жібер. 30 миллион ба? 25 миллион. Ебать! Жандос! Ал. Мына мирдің ана ең соңғысы бар ғой, ең мықты. Соның көк түрі түсіп кетті, прикинь. А. Қуанбайсың ба не? Ема, неше мынау, неше энергия береді? Мынау 500 мың, мынау 1 миллион 100 мың энергия, достар, прикиньте. Мына мынау неше береді мысалға? Еба, 280 мың, сенің Жандос ана жақта Ба? алып жүр. Е, мен айтайын ба? Аха. 1 300 000. Маш? Точно ма? Иә. Қаяқтан аштың? 5 миллион. А, сен қостың ба ашып-ашып? Айтсай. Иә. Е, білмеймін. Е, аперис, мен мына жақта қинал. Бізде уже, достар, 29 миллион. Ойлаңыздар. Біз ана жаққа барып қайтадан аша аламыз. Бррр. Ойбу. Не болды? Ештеңе. Айтсай, не болды? Потолок. Не потолок? Ең мықтысы түсіп кетті тағы. Ол деген 2 миллион 300 мың береді. Сен неше қаяқтан ашып жатсың, е? Ой, Е, құдай ақыдыш ол. Иә. Е, аперис, өтірікші. Бля, мен сеніп қалып жүрмін ғой, құттай бала ұқсап. Ай, кеттік онда, достар. 8 икс пен 30. Негізі 1 миллион 300 мың деген шын енді. Ал анау артып кетті дейсің ғой. Е, достар, қатып кетті ғой. Обал. О, жоқ, достар. Ема шығар жер, Дәл, дәл. шығар жер менде. Анау кірді ау деймін. Ой. Е, ма, достар. Тура, тура прокачка істеп жатқанда кіріп келеді ғой. Жандос, А? Ау. чё там? Кірдің ғой қайтадан. Е. Иу, уже нам, ей, секіріп кеткенсің ғой. Кеттік тез тез. Качокпыз ғой біз, достар, көрдіңіздер ма, качок. Бір жаман жері Жаңа мен де шығар жерді ғой. Білесің бе? Білемін, сен айттың ғой. Мына қараңыздар. Бұл жерде уже, достар, жап жаңа 16 мың күш еді, уже 18 мың. Неткен прокачка мынау. Халық болдық қой, достар. Мынаны таси аламыз деп, хотя бір ақ штук. Ема, ұят. Таси алмай жатырмын. Ұят мынау. Ана сызықтан шығара алмай жатырмын ғой мен тіпті. Қоя құрсын. Осырып қоямын. Мынаны көрейікші. Мынау хотя. Еба, Жандос, мынаны қара, мынаны тасып жатырмын мен. Так, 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 достар, так. 2,9 лям. Потолок қой анау. Бүкіл күш жинасам. Чё там, мынаны тасып жүрсің бе? Еу, Не? жаңағы шетке қайттан апаршы. Не? Неге? Сол Ашайын. Тағы да ашып қайтуым керек. Тағы да 1 миллион 300-ге түсіп кетсе. Ең мықтысы ма ол? Не қыласың? Иә. 1 миллион. Апаршы мен. Е, қумаш, сен қосқаннан 1 миллион 300 мың ба? Жоқ, ей. Розовый ма, қандай Апаршы. ол? Апаршы мен. Тоқташы, питомецің розовый ма, қандай? Ә, айтайын ба? Көрсетші кәне. Көк. Көк. Кәне, көрсетсей. Міне, қарашы. Міне. Артымды қарашы. Жоқ қой. Көріндің ғой вообще-то. Жоқ, вообще шығып тұрған жоқ. Е, білмеймін. А. Сен маған келіп білмеймін дегенің ол үлкен қате деп кәдімгідей. Апаршы мені қайттан. Қазір күте, 25 миллион жинап тастайын. Тез жинаймын, уайымдама. Қазір бір тасып тастай саламын. И болды. 25 миллион дайын. Сол тұрып ашпасам ба? Болды, 25 миллион тура. Так, фарм ареяға барып, мынаны аламыз да. Диско ареяға келеміз. И қайтадан ана жаққа барып аламыз. Телепортта жоқ болып кетеді екен. Білмеппін. Мынадан өтіп кете аламыз ба біз енді? Ой, жоқ, достар, әлі өте алмаймыз. Неткен позор, достар, мынау. Бірақ тез тарта аламыз. Сол позор емес екен, ә? Келе. Жүре. Апар тез. Оңбаған. Сабақтан екі алып не істеп жүрсің? Мен сені үміт артып жүрсем, сен сабақтан екі алып жүрсің. Құры бар. Ей, жіберсей мені. Тас секірсей, мен кеттім ана жаққа барып ашамын. Ой, мынау да басымен қадалып. Ей, Болмады, е. Ең соңғысы түсіп кетті. ең Болмады. әлсізі ма? Жоқ, ең әлсізі. Сол ең әлсізі түсіп кетті маған. Эх, өмір ай деймін да десе, алпамыс сияқты. Е, маған прокачать етуге көмектесші. Қай жаққа барып? Мен де саған көмектестім ғой, білесің ба? Нелер тасып? Ана Білмеймін. Дракон дегендер ма? Қалаған. Жоқ, и драконды өзім таси аламын ғой. Жоқ, түгелін қосып. Мына диджей дегендер. Ол сен біреуден тасып жүрсің ба, не? Изи ғой диджей тасу. Біреуін тасу ма? Үшеуін тасысай, үшеуден. Үй, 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 достар. Ал, кетті ал. Ой, Бела. Жандос, Көмектерің керек емес, рахмет. Не болды? Тренировка жасадың ба? А? Қаяқтасың? Ой, керек емес, мен оп оңай тасып жүрмін. Е, араман. 2 х бір бәле алдың ба, не? Қумаша. Қалай? Сен слабаксың ба, ей? А, ой, басында білем, сөйтіп тұрады. Міне, мен де уже тасып жатырмын. Қалай істедің? Кәдімгідей затың шетке қарай шығып кетсе болды. Ей, аспанға қарай ұшып кеткен ғой. Хотя мынаны таси аласың ба сен? Мына артқа қарай кетсе жаман енді. Үшеуін таси аласың ба? А, таси алады екен. Ой, ұятсыз. Я фармнан гөрі мына лариядан көбірек аламын мен, достар. Ой. Бізге бір 23 000 күштей ма алсақ, мыналар оп оңай апарамыз и мына бетіндегін апарамыз бір, екі, үшеуін. Соның өзі, достар, көп береді деп ойлап тұрмын. Ол үшін біз 100 миллион жинаймыз да и тұрып екі есеге мықты боламыз. А, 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 мен мықтымын. 100 миллион. Е, сен қоян қай жақтан табасыңдар осы? Кім шығарды осы қояны? В общем, мына ең барлығына қиын, ешкім аса алмайтын невозможно нәрсе осы аралдан аса, осы жерден аса алмайсың. Осы қамал, ең қиын жері осы қамал ғой. Жандос, айтшы, осы қамал ғой да ең қиын жері. Бүкіл заттарды таси алсаң да, арғы бетін вообще таси алмай кетесің. Бізде 56 миллион болды, қазір 75 миллион жинай салайық, құрсын, 100 миллионға жинап жүргенше. Так, осылай. Че там, е, Жандос? Ау. Че там, не істедің? Ештеңе. 67 миллион осы жетеді. Ал енді біз дискоға барамыз. Сен дискода әлі жүрсің ба? Че там, питомец ашасың ба? Ашып көрейін. Мен 67 миллион Е, ма. Қайттан түсті ма, не? Тағы да түсіп кетті. Ең мықтысы ма? Иә. Базар жоқ, базар жоқ. Мен екі есеге мықты боламын деп едім. Мықты болмап, мықты болмадым да, 19 000 күш жинадым. Бұл жап жаңа 18 000 еді. Нақты, бірақ перерождение береді бізге. Че там істеп жатсың? Сен қайталдан бастайсың ба? Не затты? Перерождение. Білмеймін, теке. Ой, сенің текелерің сол. Айтсай. Ә, білмеймін. Кел, прокачка етейін ба бір нәрселер? Я. Керек емес. Қалай керек емес, е? Қалай керек емес? Да ну десең. Да, енді мына бетін көрейік ал, құрсын, апара аламыз, апара алмаймыз. Так. Базар жоқ, достар, үшеуін апара аламыз. Енді үшеуі нормально. Мәссаған, әрең апарып жатырмын, достар. Ауыр ғой мыналарың. Құтты қандай болып алып. Драконнан да құтты болып алып. Ауыр ғой. Достар, қазір күте тұрыңыздар. Бір шаруа болып қалды. В общем, достар, короче, осы видео аяқталатын болды. Жандос, соңғы сөзің. Пошел, қойдым. Сау болыңыздар. Достар, Жандостың енді сондай бір приколдары бар. Прикол айтамын деп, байқаусызда осындай нәрсе айтып қояды. Ал, достар, лайк басып, тіркеліп кетейік десем, давайте.